Қола дәуіріне тиесілі алтын бұйымдар Шет ауданынан табылды. Археологиялық қазба жұмыстары жүргізіп жатқан мекендегі қорым 5 қорғаннан тұрады. Зерттеу жұмыстары қызу жүзеге асып отырған мекенде біздің түсіру тобымызда болып қайтты. Толығырақ тілші бейне материалында. Жылдар өтіп, жаңа ұрпақ бүгінгі күні жаңалыға шуда. Тарихты дәлелдеп зерттеу жұмыстарын қолға алған мамандар Қарағанды облысы Шет ауданындағы Талды ауылына қарасты. Қызылтау қорымына тиесілі археологиялық кешеннен көптеген заттарды кездестірген. Ұлан байтақ жерді алып отырған бұл қорғанда 2 дана алтын сырға табылған. Тастан қашалып қойылған қорымның ерекшеліктерін мамандар мақтанышпен жеткізді. Ерте сақ дәуірінікі, бұдан 1-2 нелер табылды, жәдігерлер. Олардың қай дәуірге жататын белгілеу үшін алматылық ғалымдар, біздің қарағандылық ғалымдар табылған жәдігерлердің арқасында сақ дәуірінің бастап кезеңіне жататын дәлелдеп отыр. Қорған өте қызық қорған, бұның құрылысы өте қызық. Адам жерленген шұңқырының өзі өте терең кең, сол бір өте сирек кездесетін қорғандардың бірі сақ дәуірі. Мамандар мәлім еткендей, бағзы заманнан жылқыны қолға үйреткен бабаларымыз қос дөңгелекті арбаны бізден шыққандығы әлі де дәлелденетінін жасырмады. Көне түрік өркениетінің дамуын айғақтаған қорымдар арасында ескерткіштер қойылған. 2017 жылы бірінші рет пирамиданы, осы көріп тұрған пирамиданы тапты археологтар. Одан кейін 2018 жылы осы пирамиданы қайтадан қалпына келтіру жұмыстары өтті. Сол жылы, былтыр 2018 жылы Қарағанды облысының әкімі Ерлан Жақанұлы Қошанов осы жерге келіп қатысып, бәрін көріп, танысып, тапсырма берді осы далада ашық музей жасау. Талды ауылындағы мына Қаражартас қорымында пирамида 2 жыл бұрын табылған. 200-ден астам тарихи ескерткіші бар. Біраз жылдың көлемінде зерттеліп келе жатқан кешен болашақта аспан астындағы ашық музей болмақ. Биылғы жылдың өзінде бірқатар істер атқарылған. Қалпына қайта келтірілген мол мұралар болашақта туристерді тартатыны айқын дейді археологтар. Жоба мәдениет басқармасының тапсырмасы аясында жүзеге асуда. Айдын Тонтайтегі, Николай Шевелев, 5-ші арна.